Анаға деген жүрек монологы. Гүлжан Нұргелді. Жайлы жерге отырыңыз. Көзіңізді жұмып, терең тыныс алыңыз. Мұрнымен баяу тыныс алып, ауызбен ақырын шығарыңыз. Денені босатыңыз. Мама, бүгін мен сізге жүрегімдегі үнсіз жатқан сезімімді айтқым келеді. Жанымды сыздатқан сәттерді еске алып, сізге деген реніштерімді ақырын босатқым келеді. Сізді толықтай кешіріп, қабылдау арқылы жеңілдеп, сізге жақындай түскім келеді. Мама, мен сізден мейірім күттім. Көбірек құшақтап, жаным деп айтса екен деп тіледім. Бірақ сіз көбіне шаршаған, салқын, күйзеліске толы күйде болдыңыз. Сол үшін мен өзімді керек емес сезіндім. Түсінемін, сізге де ешкім мейірім бермеген. Мама, мен сізден сен ерекше көркем, ақылдымсың, сен менің мақтанышымсың деген сөздерді күттім. Оның орнына салыстырулар, сын, талаптар естідім. Сондықтан өзіме сенуді, өзімді жақсы көруді кеш үйрендім. Түсінемін, бұл сөздерді сізге ешкім айтпаған. Мама, кейде менің жарамды көрмедіңіз. Менің жылағанымды әлсіздік санадыңыз. Ал мен жай ғана түсінгісі келген кішкентай қыз едім. Сол үшін менің жүрегімде мұз қатты. Бірақ мен сізді түсінуге тырысамын. Сіздің де өміріңіз жеңіл болмағанын сеземін. Мама, менің ішкі қыз балаға тән нәзіктігім еркін болуға рұқсат сұрады. Бірақ ол сезім сіздің қатаң талаптарыңыздың көлеңкесінде қалды. Мен қатал болуға мәжбүр болдым. Бірақ бұл менің жан дүниемнің шынайы болмысы емес. Бірақ сіз де нәзік емес, мықты болуға мәжбүр болдыңыз. Мен сізден алмаған махаббатты өзгелерден талап еттім. Сол үшін өзімді де, оларды да жазғырдым. Шын мәнінде мен сіздің махаббатыңызға зәру едім. Сол түпкі сағынышымды енді түсіндім. Мен әрқашан жақсы қыз болуға, жақсы оқып,
Әлім келмесе де кез келген шаруаны бітіруге тырыстым. Сол арқылы махаббатыңызды, көңіліңізді сатып алғым келді. Ал қазір мен еш өтеусіз бар болмысыммен махаббатқа бөленуге лайық екенімді түсінудемін. Менің болмысым нәзік екенін түсінудемін. Мен жақсылық пен нығметке лайық екенімді түсінудемін. Мен сізді айыптамаймын. Сіз де бала болдыңыз. Сіз де қамқорлыққа, демеу мен мақтауға мұқтаж болдыңыз. Сіз де өмірден үйреніп, күресіп жүрдіңіз. Менімен бірге ана болуды үйрендіңіз. Бүгін мен өз жүрегімдегі барлық реніш пен ауыр сөздерді желіге ұшырып, өзімді босатамын. Сізге рахмет. Өмір сыйлағаныңызға, өз жолымды табуға итермелегеніңізге, мені мықты қылғаныңызға, сіз менің тағдырымның бөлшегісіз. Мен сізді